Армысыздар, қадырмен дағайын эфирде әдеттегідей кешкі жаңалықтар топтамасы студияда мен Ершажас Келенұлы. Алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын сұнамыз. Еліміздің дарынды жастары білімін ұштауға жаппай көршілге кетіп жатыр. Бұған не себеп? Ол жайында мен Әселім Қалкен баяндаймын. Балаларыңызды қандай балабақшаға беруді қалайсыз? Мемлекеттік пе әлде жекеменшік пе? Жалпы аталған балабақшалардың бір-бірінен айырмашылығы мен артықшылығы неде? Алдағы сюжетте көрсетеміз. Орал қаласының жаңа алаңына тұңғыш президенттің есімі берілуі мүмкін. Бұл ұсыныс бүгінде жан-жақты талқыланып мақұлданған. Енді оның алда бекітілуі күтіліп отыр. Бұл жөнінде толығырақ мен Эльмира Рахмешова айтып беретін боламын. Алдымен елорда жаңалықтарына кезек берсек. Мектептерде смартфон қолдануға тыйым салу керек. Сенатор Динара Нөкетаева үкімет басшысына осындай ұсыныс тастады. Депутаттың айтуынша, соңғы кездердегі мектептерде белең алып бара жатқан ұстаздарға деген көзқарас, адами моральды қатынасқа қатысты мұғалімдер қауымы өздерін қорғауды сұраған. Ал сенатор Мұрат Бақтиярұлы болса, дарынды ақылды жастарымыз шетел асып кетіп жатқанын айтып алаңдады. Депутаттың келтірілген деректеріне сүйенсек, тек 2017 жылы елімізден 10 мыңға жуық жоғарғы білімді кәсіби мамандар сыртқа кеткен. Ал енді ғана мектеп бітірген жастардың да ел ішінде білімін ұштағаннан гөрі көбісі шетелдерге барып оқығанды жөн көруі белең алуда. Бұған еліміздегі университеттердің оқу ақысының қымбаттығы себеп болды, дейді депутат. Тілші репортажында толығырақ. Ұстаздардың өздері білім беріп жүрген оқушыларының қысым көру әділетсіз болып табылып отыр, дейді депутат. Ұстаздарды балағаттау, тіпті қол жұмсау, балалардың тәрбиесіздігіне кінәлау, тағы сол секілді бейне жазбаларды бүгінде әлеуметтік желіде жиі көресіз. Ұстаздың мәртебесі құнсызданып кеткен, тіпті сабақ барысын смартфонға түсіріп мұғалімдерді боспалау, мазақ қылу деректері де жоқ емес. Бұған кім кінәлі? Өзін оқушыға сыйлата алмай отырған ұстаз ба, әлде ата-ананың дұрыс тәрбие бере алмауы ма? Сенатор Нөкетаева осындай келеңсіздіктер жария болып кетпеу үшін мектепте емін-еркін смартфон ұстап жүруге тыйым салуды ұсынады. Ұстаздың бала үшін ақылшы дос, ой арманды болғанын сейіліп, көңілге селкеу түсіруде. Бүгін ата-аналардың тарапынан балалардың көзінше мұғалімдерге әртүрлі балағаттарды, дөрекі сөздерді қолдану арқылы жас жеткіншектердің өз ұстаздарына жек көрініш туғызып, оларға деген құрметтің төмендеуіне әкеліп соғуда. Мұғалім бейнесі қауқарсыз, құқығы тапталған адамға айналды. Ұстаздарға деген сенімсіздік күннен күнге ата-аналар тарапынан өдемесе бәсеңдеген жоқ. Өйткені диктофон, фотоаппарат, мобильді телефон қолдану арқылы оқушылар мұғалімдердің беделін түсіруі орын алуда. Ал 11 жыл бойы ұстаздарымыз еңбегін сарып қылып оқытып жеткізген оқушылар көрші елдерге кетіп жатыр. Сенаторлар ақыл ой көші өршіп кетті деп алаңдайды. Соңғы жылдар Ресейдің жоғары оқу орындары шекаралық облыстарда мектеп оқушыларын іріктеп, әртүрлі байқаулар ұйымдастырып, тегін оқуға мүмкіндік беретін сертификаттар табыстауда. Тек 2017 жылы елімізден 10 мыңға жуық жоғары білімді кәсіби маман сыртқа кеткен. Айта кетуіміз керек, бұлардың көпшілігі мектепте жақсы оқыған дарынды оқушылар. Бұл секілді жағдай Ресеймен шекаралас Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Қостанай облыстарында да орын алуда. Сонда Қазақстан тарапы басқа мемлекеттің экономикасы мен әлеуметі үшін қаржы шығындап, орта білім берген болып шығады. Бұл ақыл ой көші, экономикаға пайдалы жастық қуаттың, жұмыс әлеуеттің кетуі. 11 жыл мемлекеттен әр баланың білім алуына 3 миллион 200 мың теңге қыруар қаржы бөлінетін, бір тұлғаның қалыптасуына әлденеше адамның тер төгетін, өзгелерге дайын еңбек күшін үлестіріп отырғанымыз еске алсақ, біз бұл ел үшін үлкен шығын, экономикалық адами капитал шашылған дарын екен. Сенатордың айтуынша, жастарымыздың көршілге білім алуға жаппай кетуіне біздің елдегі жоғары оқу орындарындағы бағасы шарықтап тұрған оқу ақысы себеп. Мысалы, Еуразия ұлттық университетінің бір жылдық оқу ақысы 750 мың теңге шамасында. Жатақханада жиі орын болмауына байланысты студенттер пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Ал Ресейдің Омбы қаласындағы университеттердің бір жылдық оқу ақысы орта есеппен 400 мың теңгені құрайды. Депутаттар үкімет басынан еліміздің келешегі ақыл ой иелерінен көз жазып қалмау жолдарының кешенді іс-шарасын қарастыруды сұрап отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Рухани жаңғыру елбасының болашаққа бағдар мақаласында көрсетілгендей, рухани жаңғыру қайта түлеудің бір түрі. Ал еліміздің дамуы жастардың қолында. Астанада номер 64-ші мектеп-лицейінде болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру аясында ұлттық код рухани жадымыз тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Мектеп оқушылары білім, өнер, ақпарат саласындағы еліміздің белгілі азаматтарымен кездесіп, ұлттық болмысымызды сақтап қалудың жолдарын талқылады. Мәңгілік ел болып қалу үшін тамыры тереңге жайылған ұлттық болмысымызды сақтау, қорғау, қастерлеу, құрметтеу,
жас ұрпақ санасына ұлттық тәрбие бере отырып, туған елге деген махаббат сезімін ояту. Аталмыш жиынға арқау болған болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламасындағы осы идеяларды қалай жүзеге асырамыз. Оқушылармен кездесуге келген білім өнер ақпарат саласында жүрген мамандар өз ойларын жарыс айтып жатты. Ақыл жастан дейді белгілі эстрада жұлдызы, ұлттық ұстанымы жоғары Қыдырәлі Болманов. Оның айтуынша рухани жаңғыру бала бақшадан басталуы тиіс. Мұхтар Шаханов ағамызды айтатын мәселелер, көтеретін мәселелердің бәрі айналып келген кезде, ол ел болам десең бесігіңді үзуден басталатын сияқты. Осы мектептеріміз, бүгінгі бағдарламаларымыз қалай болып жатыр? Өйткені білімнен сусындамаған ел, ол ешқашан өсіп-өне алмайды. Ұстаздардың абырой беделін көтеру, шәкірттердің алдында оларды асқақтата аспандату, ол да рухани жаңғыруға өте қатысты мәселе деп ойлаймын. Сондықтан ең бірінші баспалдағымыз рухани жаңғыруда ол бала бақшалар мен мектептер болатын болса, рухани дүниелеріміз, жалпы мәдениет саласы. Бүгінде қазақ жастары батысқа еліктеп кеткені мәлім. Әрине, батыстың білім беру сапасына таласымыз жоқ. Алайда тәрбие жағынан қазақи менталитетке қайшы екені сөзсіз. Батыстан көшіріп әкеп өшірге копировать еткісі келеді. Бірақ оның бәрі бола бермейді. Ол өз топырағымызда әлемдік деңгейдегі мемлекет құрған лидерлер, Әлихан Бөкейхан сияқты бастаған лидерлер болған. Солардың тарихында оқушылар меңгеру керек, білу керек. Ұлттық код, ұлттық мәдениет дегеніміздің бәрі осындай практикалық нәрселерден шығады. Ұлттық дәстүрлер мен қазақ халқының жетістіктерін әлемдегі ұлттық мәдениетті таныту үшін рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бірқатар шаралар жүзеге асуда. Тек рухани жаңғыру бастамасына қазынадан 4,2 миллиард теңге бөлініп отырғаны мәлім. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Орал қаласындағы жаңа алаңға тұңғыш президенттің есімі берілуі мүмкін. Бұл жөнінде мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі мәлімдеді. Сонымен қатар қаладағы Деркөл кенті мен Жұлдыз шағын ауданындағы көшелерге жаңа атау беру мәселесі де мәслихат отырысында қаралған болатын. Толығырақ алдағы сюжетте. Орал қаласындағы жаңа алаңның құрылысы 2014 жылы басталған болатын. 2016 жылы ол салтанатты түрде қолданысқа берілді. Алаңның жалпы аумағы 7 гектарды құрайды. Бұл жерде бірнеше субұрқақтар, сейіл құратын орындар мен демалыс орындықтары жабдықталған. Бұдан өзге түрлі сәулет мүсіндері бар. Алаң түрлі қалалық мәдени шараларды өткізетін орын ретінде пайдаланылып келеді. Бір мезетте алаңға 10 мыңнан аса адам сияды. Айта кетейік, жаңа алаңның қасында Қадыр Мырзәлі шығармашылық орталығы, неке сарайы, достық үйі және нөмір 2-ші сот орналасқан. Атау беру мәселесі бұл күн тәртібіндегі мәселе. Біріншіден, біздің Орал қаласы әкімдігінің жалпы халықтың ұсынысы негізінде, жалпы үкіметтік емес ұйымдардың ұсынысы негізінде біз Орал қалалық мәслихаттың қарауына жаңа алаңға тұңғыш президент атауын беру жөнінде ұсыныс берілгенбіз. Қоғамдық тыңдаулар мен мәслихат отырыстарында бұдан өзге қаладағы Деркөл кентінің ПДП 1 бөлігіндегі 24 көшеге жаңа атау беру, ПДП 2 бөлігіндегі 50 көшеге жаңа атау беру мәселесі қарастырылған. Сонымен қатар 5-ші шағын ауданға ақын Қадыр Мырзалиннің есімін беру бір ауыздан мақұлданыпты. Сонымен қатар Жұлдыз ықшам ауданының 17 көшеге жаңа атау беру жөнінде 5-ші ықшам ауданына атау беру жөнінде, жаңа алаңға атау беру жөнінде, және де Ремзабот ықшам ауданындағы скверге жаңағы біз атау беру жөнінде мәселені көтеріп жұмыстанып жатырмыз. Сондай ақ қаламыздағы Рымзауыт ауданындағы саябаққа Чернобыль апатын жоюға қатысқан ардагерлер мен батырлардың құрметіне атау туралы ұсыныс болған. Қазіргі кезде бұл ұсыныс та қарастырылып жатыр. Балаларыңызды қандай балабақшаға беруді қалайсыз? Мемлекеттік пе, әлде жекеменшік пе? Жалпы аталған балабақшалардың бір-бірінен айырмашылығы мен артықшылығы неде? Бүгінгі таңда қала аумағында барлығы 50 мемлекеттік бөбекжай болса, қазір жеке балабақшалардың саны да соған жуықтап, 41 жеке бөбекжай жұмыс жасап тұр. Ол балабақшаларда 3000-ның үстінде бүлдіршін тәрбиеленіп өсіп жатыр. Шаһарымыздағы жеке балабақшалардың жұмысымен біздің тілшіміз танысып келді.
Өңіріміздегі бала туу көрсеткішімен көші-қонның өсіміне байланысты балабақша тапшылығымен ата-аналар қауымы жақсы таныс. Қаладағы 50 мемлекеттік бөбекжайдың барлық бүлдіршіндерді бірдей қамти алмайтындығына қаныққан жауапты орындар соңғы уақытта жекеменшік балабақшаларды көптеп ашуды қолға алды. Мәселен, Орал қаласында 2013 жылдың басында бар жоғы 3 мемлекеттік балабақша болса, 2015 жылы 15, 2016 жылы 21, ал бүгінгі таңда барлығы 41 балабақша ашылған. Ал жауапты мамандар сонда да болса, туғанынан бастап 5 жасқа дейінгі 17 мың бүлдіршіннің кезекте тұрғанын жасырмады. Ақпан айынан бастап жаңа кезекті қою, жолдама беру электрондық сайтқа, басқа сайтқа көшірілді. Бұрын ЕГОВ болса, қазір Garden білім gov.kz деген сайтқа аударылып, бүткіл балдар кезекте тұрған балдар бір кезекке тұрғызылып, ата-ана үйінен отырып, жаңағы сайтқа кіріп, өзінің кезегін қарап, таңдаған балабақшаны және өзіне жолдама алу мүмкіндігі бар. Бүгінгі күні мектепке дейінгі білім беру жүйесінде 15 мың бала қамтылған. Жеке балабақшаларда 3,5 мың бүлдіршін тәрбие алып жатыр. Жеке балабақша ашу ісіне осыдан 5 жыл бұрын мемлекеттік тапсырыспен бюджет есебінен 22 миллион теңге бөлінсе, өткен жылы бұл көрсеткіш 444 миллион теңгеге өскен. Бұндай қомақты қаражаттың бөлінуі мемлекеттің бала тәрбиесі мәселесіне және сол арқылы балабақша ашқан жеке кәсіпкерлерге көрсеткен үлкен көмегі. Тәрбие оқу процесі стандарт бойынша өтеді. Барлық үкіметтің балабақшалары бойынша жеке балабақшалардың тәрбие оқу процесі бір стандартпен өтеді. Балалардың жасына, ерекшелеріне қарай. Енді былай айтсақ, біздерде қазір балалардың саны аз, 16 бала бар. Бірақ біздің өзіміздің сыйымдығы балабақшаға, бөбекжайға 75 бала. Ал бірқатар қала тұрғындарының жекеменшік балабақшаларға балаларын беруге неге көңілдері күмәнданады? Банағы мемлекеттік банағы балабақшаны мен қалаймын. Себебі жеке балабақша, жеке балабақшада мамандар көпшілігі банағы білімдері, банағы ұстаздық білімдері болмайды, соған сәйкес білімдері болмайды деп есептеймін. Қазақша аттестат бар, соларға беру керек, солар түмен жақсы немерелерді оқытуға да. Менің ойымша жеке балабақшаға берген дұрыс деп ойлаймын, себебі онда балаға өте көп көңіл бөлінеді, жақсы жағдай қарастырылады. Бүгінгі таңда жеке балабақша ашуға бұрынғыдай хан сарайындай нысанның қажет шамалы. Тек балаларға тамақты нәр және шатын орындар жабдықталып, ойнап үйренуге барынша жағдай жасалса болғаны, мемлекетті көптеген шығындарды субсидиялап отырады. Жандос Хамза, Айболат Жақыпбар, Рустам Жұмашев, ТДК42 телеарнасы. Орал қаласында жаяу жүргіншілерге арналған екі жол үсті өткелі салынбақ. Қазір осы жобаны жүзеге асыруға қажетті қаражат іздестіріліп жатыр. Айта кетейік, өткен жылы да аталмыш жобаға байқау жарияланған болатын. Алайда мердігерлер төленетін қаражатқа көңілі толмағандықтан жұмыс басталмаған. Бұл жөнінде жолаушы көлігі және автокөлік жолдары бөлімі хабарлады. Қаңтар айында жаяу жүргіншілердің қатысымен 11 жол көлік оқиғасы тіркелген, салдарынан 2 адам мерт болып, 9 адам дене жарақаттарын алған. Жаяу жүргінші алдын алу шарасы кезінде жол бойындағы қауіпсіздік күшейтіліп отыр. 2 күннің ішінде қалада 100-ге тарта хаттама толтырылған. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 615 бабына сай 90 әкімшілік хаттама толтырылды. Бұған дейін жол ережесін бұзған жаяу жүргіншілерге қатысты манағыдай айыппұл мөлшері аз болса, қазіргі таңдағы заң талаптарына сәйкес 2 айлық есептік көрсеткішке дейін көтерілді. Жаяу жүргіншілер үшін ең қауіпсіз жол аспалы өткелдер болмақ. Бірақ қалада бұл жоба әлі күнге жүзеге аспай отыр. Аспалы өткелдер пайда болған соң автокөліктер жаяу адамды өткізуге аялдамай-ақ жүре алады. Жер үсті аспалы өткелдерін Шолохов көшесінің бойында, сонымен қатар жаңа алаңда салу жоспарланып отыр. Өткен жылы біздер бұл бағытта байқау жариялаған болатынбыз. 2 рет мемлекеттік тапсырыс өткізілді, алайда оған қатысуға тілек білдірушілер табылды. Жоспар бойынша қалада 2 өткел пайда болуы тиіс. Оның біреуінің құны 1,5 миллион теңгеге бағаланған, бірақ мердігерлер одан бас тартқан. Себебі жаяу жүргінші өткелінің құны олардың есептеуінше әлдеқайда қымбатқа түсетіндігін мәлімдепті. Эльмира Рахмершова, Ербол Аманшин, Александр Грабрев, ТДК42 телеарнасы. Қадірменді ағайын, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамызбен бірге болыңыздар.
Солтүстік Қазақстан облысында жантүршігерлік апат салдарынан 4 адам тіл тартпай кетті. Облыстық ішкі істер департаменті хабарлағандай, Жұмабаев ауданында ВАЗ-21-300 және Volkswagen Passat көліктері соқтығысқан. Қатты соққыдан оқиға орнында 4 кісі тіл тартпай кеткен. Неміс автомаркасының тағы 2 жолаушысы түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Полиция қызметкерлері болған жайттың мән-жайын анықтауда. Қайтыс болған 2 адам ерлі-зайыпты болғаны хабарланды. Алматылық тұрғын әйелінің бүйрегін 4 миллион теңгеге сатып жібермек болған. Адвокаттың айтуынша, іс материалдарынан марқұм бүйрегін сату туралы ұсынысты өз әйеліне ұсынған екен. Одан түскен ақшаны ол қарыздарынан құтылып, автокөлік алуға жұмсамақ болғанын айтады. 2016 жылы интернетте хабарлама тараттық. Көп ұзамай бір әйел хабарласқан. 4 миллион теңгеге келістік. Астанаға талдау жасау үшін бардық. Бүйрек сәйкес келетін болып шықты. Әйел ота жасату үшін Астанаға қайта кетеді. Алайда оның аяғы ауыр екені анықталды. Сондықтан ота жасалмады деп жазды ол. Дәл осы кезде оның күйеуі өзі донор болуға шешкен. Ол бүйрегін 10 000 долларға сатуға келіскен. Адвокаттың айтуынша, ол да бүйрек сатып алам деушіні интернеттен тапқан. Осы мәселеге қатысты адвокат өз пікірін айтып, Қазақстанда ағза мүшелерінің трансплантациясы туралы наразылығы жеткізді. Осыған орай ол денсаулық сақтау министрлігінің басшысы Елжан Біртановтың бұл жайтқа назар аударуды сұрады. Орал корпорациялық қорының басшысына қатысты іс жалғасуда. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі бұл қор басшылығына шағымданып, істі экономикалық сотқа жолдаған. Шағымданушы тараптың сөзінше, айыпталушы өткен жылдың мамыр айынан бастап, мекеме басшысының бухгалтерлердің және менеджердің жалақысын заңсыз 2 есеге өсіріпті. Ал қордың жеке көмекшілеріне тиесілі жалақы төленбей келген. Енді қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мақсатсыз пайдаланылған 4 миллион теңгеден астам қаржыны қайтарып алуға ниетті. Ал Қадырбековке қатысты іс үкімі 28 ақпанда шығады. Желтоқсан айынан бастап Орал корпоративтік қоры жеке қызметкерлердің жалақысын төлемей қоғамда әлеуметтік шиеленіс тудырған. Салдарынан ерекше қамқорлыққа мұқтаж жандардан арыз түсті. Біздің талап әлі өз күшінде. Орал корпоративтік қоры оларға жалақыларын төлесін және мекеме басшысы ықылассыз деп танылсын. Биыл кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 29 жыл. 10 жылға жалғасқан әскери қимылға Қазақстаннан 22 мыңнан астам азамат аттанған болатын. Олардың 1000-ға жуығы сол елде жан тапсырған. Бүгін Оралдағы жеңіс алаңында ардагерлердің айтулы мерекесіне орай салтанатты митинг өтіп, қыршынан қиылған әскерилер еске алынды. Бүгін кеңес әскерінің шектеулі бөлігі Ауғанстан аумағынан шығарылған күн. Атаулы датыға орай Орал қаласында жыл сайын түрлі шаралар ұйымдастырылады. Биылда батыс қазақстандықтар сол дәстүрден жаңылмай, жеңіс алаңында интернационалист жауынгерлерді еске алды. Шарада алғаш боп сөз алған қала әкімінің орынбасары бұндай митингілердің мән-маңызы зор екендігін атап өтті. Сол соғысқа қатысқан 1000-нан астам батыс қазақстандықтар бар. Өкінішке орай сол соғыстан қайтпаған бауырларымыз бар. Соны бүгін осы жерде еске алу рәсіміне келіп, жыл сайын өтетін осы шараға қатысып отқандарыңызға үлкен алғыс айтамын. Атап өтсек, қазіргі Ауған соғысының ардагерлері өздері жас ұрпақтың тәрбиелеуіне, жастар буынның тәрбиелеуіне үлкен септігін тигізіп жүр. Салтанатты митингіге қаза тапқан жауынгерлердің ата-аналары, Ұлы Отан соғыс ардагерлері және интернационалист жауынгерлер, қоғамдық ұйымдардың өкілдері, студенттер мен оқушылар көптеп жиналды. Ауған жеріндегі әскери қақтығысқа 22 000 қазақстандық қатысып, олардың 1000-ға жуығы жат жерде опат болды. Тек батыс Қазақстан облысының өзінен 1000-нан астам жауынгер қатысып, 27-сі ерлікпен қаза тапқан болатын. Өте қиын енді. Өзің көзімізше талай достарымыз өлімнің арасында қалды ғой енді. Ауған соғысына қайтқан қарулас достарымызды еске алу. Енді бұл шара деген жылма жыл 15 ақпан енді біздің неміз болып қалады ғой, еске қалған неміз. Енді жылма жыл осы 15 ақпанда осында келіп не шара өткізіп тұрамыз. Ал митинг соңында Ауған соғысының ардагерлеріне төсбелгі тағылып, жиынға қатысушылар жеңіс алаңындағы Ұлы Отан соғысы және Ауған соғысында қаза болған жауынгерлердің ескерткіштеріне гүл шоқтарын қойды. Қуанар Мұсағалиева, Мирбулат Шагиппаров, Рустам Джумашев, ТДК Хрейка, Тернеса. Ел жүрегі ажарлы қала Астана.
Осындай атаумен Жұбан Молдағалиев атындағы облыстық ғылыми кітапханада кітаптар көрмесі басталды. Көрме өз жұмысын кеше бастағанын айта кетейік. Астана қаласына 20 жылдығына орай ұйымдастырылып отырған көрмеге Астана қаласы туралы тарихи, болашағы туралы сыр шертетін кітаптар келушілер назарына ұсынылды. Одан бөлек тарихшылар ел тарих туралы пікірлерін білдіріп, жастармен сұхбаттасты. Осы кеш барысында Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы атты республикалық форумға қатысып қайтқан қонақтармен кездесуде ұйымдастырылған болатын. Айта кетейік, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазақстанның киелі жерлерінің географиясын анықтау жұмыстары басталған еді. Кездесу барысында өлкенің тарихи жерлерін қорғау мен кітапхана сайтына өлкенің тарихи жерлері туралы ақпарат енгізу туралы ұсыныстар айтылды. Көтерілген сұрақтар ол Қазақстанның қасиетті жері, қасиетті географиясы, осы сакралды жерлер туралы, сонымен қатар біздерге жаңағы үлкен деңгейде шыққан екі кітап, ол біреу республикалық деңгей, біреу өңірлік деңгейдегі сакралдық қасиетті орындар енген кітаптарымызды біздерге презентациясын өткізді, таныстырыламын. Оралдық өнерпаздар Нұртас Адамбаевтың фильміне саундтрек жазды. Белгілі актер, продюсер және режиссер Нұртас Адамбаев «Я жених» атты жаңа фильміне ән іздеген кезде оралдық Артур Дәулетьяров пен Райымбек Бақтыгереевтің «Самая вышка» әніне көз түскен. Осылайша олармен байланысып әнге клип түсіруді ұсыныпты. Бүгінде «Самая вышка» әні Адамбаевтың жаңа кинотуындысына саундтрек ретінде таңдалып отыр. Артур мен Райымбек болса, Нұртас Адамбаевтың өзі оларды іздеп тауып алғанына түбелер көкке жетіп қуанғандарын айтады. Уәде етілген ән баянда 13 қаңтар күні шығып, бір күннің ішінде YouTube желісінде 30 мыңға тарта көрсетілім жинап үлгерді. Ал жаңа туынды киносүйер қауымның назарына наурыз айында көрсетілмек. Моя малышка, твоя улыбка, ең әдемі, самая вышка, самая вышка. Бүгін Орал қаласындағы Пугачев музейінде Масленица мерекесі атап өтілді. Көңілді шара мектеп оқушылары мен мұражай қызметкерлері қатысып, қысты шығарып салу рәсімін жасады. Қалыптасқан дәстүр бойынша мерекеге қатысушылар құймақтан дәм татып, қарақшы әйелді өртеді. Арна тілшісі де көңілді шараға қатысқан болатын. Қысты шығарып салып, көктемді қарсалуға жиналған оқушылар ән айтып, бебелеп түрлі ойындар ойнады. Тарихи жәдігерлерге толы Пугачев музейінде өткізілген шарада театрланған көрсетілім ерекше үйлесімде орындалды. Ескі наным бойынша славян халқында Масленицаны көңілді өткізсе, сол жылыңыз құтты қуанышты болады деген сенім бар. Масленица маған ұнайды. Себебі бұл мереке ең жақсы мереке болып есептеледі. Бұл жерде бізде ойын ойнаймыз. Тамақ ішеміз, әртүрлі көңіл көтереміз. Барлықтарыңызды Масленицамен құттықтаймын. Дәстүрлі киімдерін киген мерекеге қатысушылар қапшық киіп жарысып, арқан тартыстан топтаса күш сынасты. Масленицада дастарханнан үзілмейтін күн шопақты қызғылт түсті дәмі түлі еретін құймақтардан аязға тоңған балалар сүйсіне дәм татты. Тілі басқа болса да тілегі бір, жүзі басқа болса да жүрегі бір. Қазақстан атты әлемге әйгілі ұлы мемлекетте 130-дан аса ұлттар мен ұлыстар бейбітшілікте бір шаңырақ астында тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Оның керемет көрінісі ретінде бүгінгі Масленица мерекесін атап өтсек болады. Бұл Масленица мерекесінің ерекшелігі тек қана славян халықтары ғана емес, сонымен қатар Қазақстан мемлекетіндегі 130-дан аса ұлттардың өкілдерінің барлықтары қатыса алады. Бұны халықтардың достастығының ең ынтымақтастық бірлігі деп атап өтсек керемет те көрінісін көріп отырсыздар. Шара соңында қарақша елді өртеп көктемнің қашан келеріне болжам жасаған қатысушылар мерекеден ерекше әсермен тарқасты. Эльмира Рахмешова, Ербол Аманшин, Александр Грабрев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Қадірмен дағайын, осымен бүгінге түскен жаңалықтар легі тәмамдалды. Айтар әңгімеміз алмақты, ұрпағымыз сауатты болғай, тек жақсы жаңалықтарда жүздескенше. Ауа райының демеушісі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Еуразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7112-96-44-42.
Тік және көлденен жалюзиді, рол перделерді, мультифактуралы жалюзиді, бамбуқтан немесе ағаштан жасалған көлденен жалюзиді, фото жалюзиді, фотобаспамен сюжеттік жалюзиді сатамыз және орнатамыз. Керме төбелерді сатам және орнатамыз. Күңгірт керме төбелер, сәтен және жылтыр керме төбелер, фотобаспасы бар төбелер, төсемнің ені 5,5 метрге дейін.